Жалғасады. Ресейдің Орынборынан шыққан нөпір су Батыс Қазақстан мен Атырау облыстарына сәуірдің 20-сы, яғни ертең жетеді деген болжам бар. Соңғы мәліметке сай, Орал қаласындағы Жайық өзенінің деңгейі 8 метрге жеткен. Қауіпті деңгей 8,5 метр болып саналады. Нөпір су алдымен Орынборға шекаралас жатқан Бәйтерек ауданындағы Январцева ауылына бірінші болып жетеді. Елді мекендегі жайықтың деңгейі күн сайын 28 сантиметрге көтеріліп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында топан судан төнген қауіп Сергеев су қоймасындағы жағдай мен топшаланатынын белгілі облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметі бойынша мұнда ернеуден асқан судың биіктігі 2 метр 93 сантиметр. Ал бірер сағат бұрын қазгидромет мамандары Ақмола облысындағы Нұра өзенінің су деңгейі шекті мөлшерден 5 сантиметрге асқанын мәлім етті. Сондай-ақ 4 сағатта 6 сантиметрге артқанын анықтаған.